Бәріне оз, мен есімім Ансар, мен Роллер Альянс Академиясының компьютермін және де бапкермін. Джиу-джитсу жапонның өзін-өзі қорғау өнері болып келеді. Жалпы джиу-джитсу бір сөзбен айтқанда ол мойынсұнуды, яғни мойынсыну арқылы жеңуді білдіреді. Бір сөзбен айтқанда бұл күрес өзін қорғаудың әмбебап өнері деп айтсақ болады. Бұл сұраққа жауап беретін болсақ, бұл қазіргі кезде ол шабуыл мен қорғануды бірге қамтиды. Ал тарихқа сүйенетін болсақ, ол 1532 жылы тек қана қорғану тәсілі деп танылған. Әрине бұл спортта адамның ептілігі мен икемділігі қажет. Джиу-джитсу спорты шахмат ойынына өте ұқсас, өйткені бұл жерде өзіңіз тактикаңыз бен стратегияңызды құрасыз. Бірақ оған қарамастан джиу-джитсумен әр жас ерекшеліктегі адамдармен қатыса алады. Осы спортты мен жанкүйер болғандықтан мен көптеген себептерді айта аламын. Бірақ осы сұрақты сіз білгіңіз келсе, осы сілтемеге өтіп, менің бапкерімнің YouTube каналында соған байланысты видео ақпарат бар. Әрине бар, бұл спортта белдік дәрежесі арқылы білсе болады. Ал джиу-джитсу мен джиттерде айналысады. Нақты және қысқаша айтып кетсем, ол спортқа байланысты емес, ол спортшыға байланысты. Қаражат жағын айтып кетсек, ең бастысы сіз бапкердің көмегіне жүгініп, ең басты абонемент аласыз. Абонемент ол жалпы 15 мен 20 мың теңгесінің аралығында болады. Содан кейін сіз арнайы спорт киім сатып аласыз. Оны біз ги деп атаймыз, немесе кимоно. Ол 20 мың 25 мың теңгенің аралығында болады. Яғни алғашқы айда сіз 40 мың 50 мың теңгенің шамасында жұмсайсыз. Содан кейін сіз абонементтің ақысын ғана төлейсіз. Жаттықтырушы болу да ол да бір кішкентай баланың өсіп жетілуі сияқты. Өйткені ол бір сәтте бола салатын дүние емес. Ол үшін сіз спортқа келіп еңбектенесіз, әртүрлі додаларға қатысасыз, және де жалықпай еңбектену керек. Жаттықтырушы болу үшін сізге еңбек, терең білім мен жігері қажет. Әрбір джиу-джитсу академиясында өздерінің берілген қаражаттары бар. Ол еңбек өтіліне де байланысты. Ал маған келер болсақ, бұл сұрақ құпия болып қала берсін. Бәрілеріне оз, тек қана ауырмаңыздар, сырқамаңыздар, спортпен шұғылданыңыздар.